Ал Мексика жағалауында тағы да жер сілкінісі болып, ел астанасы Мехикода тұрғындардың бәрі жаппай эвакуацияланды. Қаза тапқандар мен жарақат алғандар туралы әзірге мәлімет жоқ. АҚШ геологиялық қызметінің хабарлауынша, бұл жолы дүмпудің күші 6.2 балды құраған. Зілзала ошағы Оахака штатындағы Паридон қаласынан оңтүстік-батысқа қарай 50 шақырымдай жерде тіркелген. Ал адамдар дабыл қағыла салысымен бірден сыртқа шыққан. Тұрғындарға бүлінген үйлерге жақындамау керектігі ескертілді. Естеріңізге сала кетейік, сейсенбі күні Мексикада 7.1 балдық жер сілкінісі болып, 295 адам ажал құшты. Ел астанасында 40-тан астам үй қирап қалды. Құтқарушылар күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Әлемнің кейбір елдері көмек ретінде өз мамандарын жіберді.